Аналық Шахтер Утвица командалары. Кім мықтын алтайды? Шахтер сондай-ақ тағы да бүгін бір кезесі өткізетін айта кетуіміз керек. Кешкілі уақыты ол жайында қазір толығырақ баяндаймыз. Міне, Шахтердің негізгі құрамын мен атап өттім жаңағана. Басталып кетті ойын, иә. Жай контрольді ойын болғанына қарамастан предложит его команда. На самом деле, тут опять же повторимся, тестовый формат матчей. Ну и плюс самое-самое начало. Ну, здесь достаточно как-то все очень просто, да. Мінеге тұғазыр шабуыл, тұғалып тұғал мүмкін. Таханов, Таханов топты, ода қалды қазыр, және қақпа қарай бақтаған соққы. Сықын күндер ғана Астананың сапынан. Вышел на оперативный простор. Прострелил, и 2-0, наверное, будет? Нет, не будет. Вот он, прострел, ох, как между ног мяч прокатился. И, ну, это тот самый Закебат, о котором мы уже говорили. Вынести мяч не получилось. Вот он, айрылып қалды жаңа ана Галкин. Ох, тамаша қазір соққы. Былайша айтқан кезде негізі өте әдемі. Середину. Удар. Неплохо получилось пробить. Құрметті көрермендер, осы көрсетілімнің не қараңыздар, қандай мүмкіндікті бұл жерде мүлт жібердік, кішкене іске де тырысады. Ой, қазір өте қауіпті, есепте сенеуге болады, және соққы. Қазір де міне керемет сәттің бірі болды. И Флюк, Шонвес Флюк, номер 19. Вот это здорово, и все. Вот это 1-1. Как легко пропустили, так легко и забили. Пас придумать и получше. Вот так вот, да, увидел, что вратарь. Если бы ты бірде бір қылып тастады, енді Қарағанды Шахтер мұнымен тоқтап қалмай, тағы бір гол соғар деген сенімдеміз міне. Выделяется среди прочих игроков польского клуба. После этого он продолжит свою мысль. Полунавес, полупрострел, удар будет. Удар есть. И Мостовей переводит мяч на угловой. Так, ну тут несложно догадаться, что этнически он не из Польши, его родители, они из Зимбабве приехали, но вот в данном случае, видимо, что будет удар. Захаренко предлагается для передачи. Мяч получает. Смещается. Убирает мяч под правую ногу. Бьет дальше. Может, догадываешься, на какой минуте будет забит гол. Тогда удар. И рикошет. И что здесь будет? Не получилось с первого раза добить. Со второго раза не получилось добить Карпиков. Айбек енді өзінің жеке YouTube арнасы бар. Ол жақта да мақты-мақты контенттер жасап жүр. Со футболға бейімделген журналист, блогерге айналды. Біздің ұлттық құрама және мұны жерде мінекей ойын тәртібі бұзылды. Сол есепті де 11 метрікті белгіледі қазір. Сонымен есепті алға шыға мүмкіндік бар қазір. Және гол. Өкінішке қарай. Негізі доптың қай жерге қарай бағытталғанын Мостовей дәл тапты, секірді де, бірақ сәл сәттілік жетіскен жоқ. Тамашалай аласыздар Қазақстан клубтарын. Сондықтан да Спорт плюс Қазақстан арнасы қосулы болсын. Получилось. Свою команду нам моменты повторяют. Себастьян Муравский. Вот такой вот интересный навес. Снова Бачек. Ну почему же не дошел? Не... Адаев тұр қазір. Өзіңіздерін көргенде және Айбалан асырлан пас. Міне мүмкіндік. Тағы да жылдам. Бас берген жөн, ох-ох-о, міне-міне, соққы болатын. Туран қайлы келді, бірақ қаран. Дождемся.
Что же скажет наставник Шахтера?